ты будешь спеть? Вот скажите, вот такой феноменальный голос. Вы что-то делаете? Может быть, какие-то секретные упражнения, там, задерживать дыхание? Есть что-то? Да, там ничего особенного. Родился, как бы, и все. Вообще ничего особенного. Просто надо заниматься 20 лет музыкой. И с 5 лет надо ходить в музыкальную детскую школу. Потом надо поступить в музыкальный колледж. Потом надо поступить в консерваторию или в академию искусств. Потом надо поступить в магистратуру. Так там все легко просто. 5 жасыма дейін бала есебінде өмір сүрдім. 5 жастан бастап қазір 30 жасқа келдім. 25 жыл музыкадан дәріс алумен келе жатырмын. Биыл докторлық дәрежемді қорғаймын. Лос-Анджелеске оқуға түсуге ұсыныс түсті. Енді режиссура мамандығы бойынша енді бір екі ойлы болып жүргем. Грант ұсынылды. Мына үлкен ағаларымызбен, бәрімен, қасымдағы бауырлармен ақылдасып отырып, келесі жылы арман қуып жүрген бір балаға сол грант бұйырсын деп, сондай шешімге келіп, осы әңгімеге тоқтап қойған болатынбыз. Лучиано Паваротти деген үлкен атақты опера әншісі әлемнің номер 1 дауысы бола тұрып, номер 1 теноры бола тұрып, өлгенше жасы 70-ке келгенше мұғаліммен дайындалған. Өйткені сырт жақтан құлақ керек. Адам, әнші өзін ешқашанда дұрыс естімейді. Оған әрқашанда дауысы әдемі болу керек. Вокалмен сол бала кезден шығармашылықты әбден тоқтатқанша дейін айналысу керек. Неге десеңіздер, вокал бір-ақ рет дауысты қойып алып, одан кейін сол мұғалімге айналыспай кететіндей мамандық емес. Өмірдің соңына дейін, әншілік мансаптың соңына дейін айналысып тұру керек мұғаліммен. Немесе адам өзі жаттығу керек. Егер де құлағы жақсы еститін болса, кемшіліктерді. Есімде соны 99 немесе 2000 жылдары 4-5 жас шамасында мен Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің жанынан құрылған балалар мектебі бар. Сол мектепке сол 4-5 жас шамасында ең алғашқы рет қазіргі таңда шетелдік мұғаліммен айналысып жүрмін вокалдан, бірақ ол кісінің алдында өйтіп қобалжамын едім. Марат ағаның алдында қобалжып бастадым да кәдімгідей. Өлеймін, ағайдың бір кәдімгідей мысы басады әлімге дейін. И я неимоверно благодарен своему педагогу за то, что он воспитал нас не как певца, а прежде всего он старался воспитать нас духовное качество, человеческие качества. Он всегда нам говорил, что твоя миссия не стать самым хорошим певцом. Даже если ты станешь отличным вокалистом, прежде всего ты должен оставаться человеком и хорошим. Вот. Я запомнил эти слова на всю жизнь. Я помню, что мой педагог
особо старался не обращать внимания на мои победы на международных конкурсах и всегда ставил на место, типа, занимайся, ты еще не добился ничего, давай. Біздің ағай, Марат ағай, ешқашанда баланы асыра сілтеп мақтамайтын ешқашанда. Байқаулардан келіп жүргеннен кейін ағай маған 4 қойып бастады экзамендерге. Бәріне 5, Димашқа да берген, у вас 4 дейді. Үндемеймін тағы да. Жарайды деймін, тағы бір экзамен болады, 4 қояды. Содан кейін әбден колледжді бітіргелі жатқан кезімізде менің мына құжатым бар ғой, зачетка, соны бермейтін маған ешқашанда. Содан кейін барып колледжді бітіргеннен кейін зачетканы алып қарасам, ол 4 қоймаған, 5 қоя берген. Сонда мен дейтін бірнеше жыл алдаған болып тұр. Бірақ соның арқасында мына шабыттануға деген кішкене бір рефлекс сияқты бір нәрсе қалып қойды деп ойлаймын. Сол себептен ағайымызға мынандай ерекше методикасымен бізді дәріптеп тәрбиелегендігі үшін шын жүректен рахмет айтамын. Maestro, just 1 second. Dear ladies and gentlemen, I want to use this opportunity to say greatest respect and a lot of thanks to my vocal coach who teach me, who met me like today's Dimash.不要给我换成2个位置，一定是。No。Yes。是，注意。Ah, is this yes? Yes。手扶在这儿。Go。Very good, yes。但是这个喉结还应该再稳定一点。Go。Okay。Very, very, very good. Yeah。В первую очередь воспитывался на казахской музыке. Я горжусь тем, что у меня хоть и академическая вокальная школа, но меня обучал казах. И все равно есть какой-то момент, где проскальзывает именно моя казахская сторона в моем пении. Я меломан, я люблю любую музыку. Я могу послушать рэп, я могу послушать тяжелый рок, металл, и после этого начать слушать оперу. Почему-то многие люди думают, что я люблю слушать и петь только классические произведения. Но на самом деле я люблю и рэп, я люблю и рок,
Я люблю и джаз, соул, фанк, оперу и попсу. Вот. Из рэперов Эминем. Вы знаете, да, его, да? И, конечно же, наших казахских композиторов. Оказалось, что Димаш, так же как и я, обожает американскую музыку и находит много общего между культурами. Понимаете, в казахской музыке есть какие-то джазовые моменты, потому что у нас ритм часто встречается 6/8. И синкопированное, может, да, синкопу. да. И казахи тоже любят петь очень свободно. Хотел сказать просто, что у нас тоже свободная форма есть, и там тоже свободная форма есть. Вот если скажут, Димаш, вот пришел на американский телевизор, говорят, Димаш, а вот какая ваша самая любимая американская песня? Что вы поете не на сцене? Конечно, это Майкл Джексон. Конечно же, это «Богемская рапсодия» и Фредди Меркьюри, и все, что с ним связано. Конечно же, это Селин Дион. Фрэнк Синатра? Of course. Я очень обожаю творчество Дэвида Фостера. Майкл Джексон, Селин Дион, Лучано Паваротти, Андреа Бочелли. Олар бұл жарамай мен. Really, I dreamed about this moment from my child. Yes. We do it again, okay? Okay. Again? Yeah. See you later. I once discovered you. Really? In Budapest, my dreams come true because all my life, from my childhood time, I had a dream to meet with Plácido Domingo and to work with him together. And when I was 5 years old, I had a VHC with his concert. So I come to music because of you. Менің продюсерім жоқ, және де менің ойымша мен продюсерім болмайды ешқашанда. Қазіргі таңда болмайды. Ол кісілерді қатты сыйлаймын. Қазақстандағы үздік продюсерлердің бәрін де жақсы танимын, жақсы сыйлаймын, жұмыстарын қатты бағалаймын. Бірақ дегенмен мен ешқашанда өз басым продюсермен жұмыс жасай алмас едім. Өйткені кішкене ғана кикілжің қасиеттерім бар. Өйткені біреу осы әнді айт, мына киімді ки, осындай бағытпен жүр деп айтса, мен оны тыңдай алмайды екен. Жүректен шыққан қалауым қандай, сонымен ғана жүретін адаммын. Сол себептен сөзін шыны керек, көбісі тыңдағанды ұнатпаймын. Стараюсь сотрудничать с теми людьми, которые предлагают мне хорошие условия. Как творческий человек, я должен чувствовать абсолютную свободу, чтобы я сам принимал какие-то решения, которые будут касаться моего творчества. Для того, чтобы расти, я должен попробовать творить, работать в этом направлении. Ну да, уже, наверное, ни для кого не секрет, что у меня в разных странах есть
разные продюсеры, компании, с кем я сотрудничаю, но у нас нету такого, чтобы кто-то там кому-то обязан, там эксклюзивные права, вот это все. У нас просто все чисто на дружбе, на доверии. С Игорем Яковлевичем у нас некоторые почему-то думают, что у нас есть какие-то контрактные обязательства. У нас просто все на доверии. Он пишет песни, я исполняю, я работаю с двумя лейблами, вот, в Китае, в Америке, но я, как говорится, сам себе хозяин, мои права никто не ущемляет. А зачем нам оркестр? Мы можем вдвоем выступать. Да, вообще. I managed to be on my own all these years. I didn't belong to any producer in the world. I work at one partnership level with a label in China, and I made the music I wanted to make. Right now, still working. Right now, still trying to do my best without any producers, without any labels, because of fans' support. I think now I can work without any labels.